қызыл кілем, сәнді көйлек, опера, әсембей мен классикалық музыка. Осымен 8-ші рет танымал тұлғалар, мәдениет және спорт саласын саңлақтары мен кеш қонақтары опера балына қатысып, ертегі әлеміне саяхаттады. Биыл Алматыда дәстүрге айналған 8-ші опералық бал өткізіліп жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, қазір қонақтар біртіндеп жиналып жатыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биылғы айтулы шара өткен жылмен салыстырғанда көлемі шағын және форматы да өзгеше болады деп отыр. Компактный бал в этом году, 240 гостей. Бұл жолы кешті шағын қылып ұйымдастырдық. 240 қонақ пен 48 жұп дебютант. Біз алғаш рет іс-шара өтетін орынды бірнеше деңгейге бөлдік. Осының арқасында қонақтар іс-шараны емін-еркін тамашалай алады. Ал келер жылы опералық балды маскарад шоу қылып ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Марат басқаратын компания Алматыда мәдени шараны 2007 жылдан бастап ұйымдастырып келеді. 2009 жылы шара атауы қайырымдылық балы болса, 2014 жылдан бері опералық бал болып өзгертілді. Кеште Нұрғиса Тілендиев атындағы Отырар саз оркестрі музыкамен көмкерсе, империялық орыс балеті көрермендердің назарына екі қойылым ұсынды. Әрине, жоғары деңгейдегі мұндай кештерді дебютанттарсыз елестету мүмкін емес. 8-ші опералық балға 48 жұп 3 ай көлемінде дайындалған. Кеште өнер көрсеткен 18 бен 25 жас аралығындағы бойжеткендер мен бозбалалар 5000 адамның ішінен іріктеліпті. Ендігі опералық бал келер жылы мамыр айында өткізілмек. Азамат Айосқан, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.